Биікке самға, құпияны ашып, бар әлемге. Питер Пэн. Қиялмен биікке самға, құпияны ашып, бар әлемге. Қиялмен биікке самға, құпияны ашып, бар әлемге. Майкл! Көңілсіз қала. Майкл! Не істедің? Маған Бұл бәрібір. телефонды жаңа ғана алдым. Жап-жаңа. Қолданып та үлгермедім. Әдейі істеген жоқпын ғой. Әрине, үнемі осы. Осылай ақталып құтыласың. Түк болмағандай сыңай танытасың. Өтірік айтасың. Байқамай қалдым. Не қаласам соны жасайым. Менімен бұлай сөйлесуді доғар. Сен не деп тұрсың? Телефонымды сындырып қойғаныңа ашуланып тұрмын. Ол жай телефон ғой. Әдейі жасаған жоқпын. Сен мені жақсы көрмейсің, білесің бе? Мен де сені ұнатпаймын. Доғар, Майкл, дереу одан кешірім сұра. Не? Сен де оны жақтайсың ба? Жақсы, маған сен де, сен де қажет емессіңдер. Міне осылай. Ей, не болып жатыр? Көңіл күй қайда? Мүмкін саяхатқа шығып сергіп қайтарсыңдар. Кеттік пе? Уэнди, Майкл екеуіңе не болды? Ештеңе емес. Тек ол ойнап жүріп, сосын тарс етті. Бірдеңенің дыбысы шықты. Телефонымды сындырыпты. Қайта жөнделеді ғой. Уайымдамай ақ қойсаңшы. Көңіл көтеруге бара жатырмыз, әлі ақ ұмытып кетесің. Оу, сағымдар елі! Бәріңе сәлем! Смей мырза! Смей мырза! Смей, әлгі түк пайдасы жоқ ебедейсіз қайда жүр? Оны дәл қазір көргім келеді. Бара жатырмын, капитан, бара жатырмын. Смей, мынаның не екенін маған айта аласың ба? Бұл сіздің сорпаңыз, сіздің сүйсініп ішетін сорпаңыз, капитаным. Жоқ, мұндай су секілді сұйықтықты сорпа деуге келмес. Тұз да салынбаған, тіпті дәмдеуіштер де қосылмаған. Мені ашуландыру үшін әдейі жасадың ба, Смей мырза? Сіз әдейі жасадың демек, сіз сонда? Жоқ, мынаны сорпа деуге қалай дәтің барады? Неткен бассыздық! Сайқымазақ болуыңды доғар, түрің аянышты болып кетеді. Бүгінгі міндеттеріңді дұрыс орындамадың, Смей мырза. Мынау барып тұрған сұмдық қой. Сенің тазалау дегенің осы ма? Мен мұны уақыт жоғалту деп атаймын. Байқасаңшы. Ауырдың ғой. Майкл, көзіңе қарасаңшы. Майкл, мұның сыпайылыққа жатпайды ғой. Бұл жай көңіл көтеру, бәрі жақсы. Жоқ, дұрыс емес. Байқаусызда тиіп кетті. Әділетсіздік қой, мұнда да ренжісіп қалдық. Болды, Майкл, ренжіме. Киімімнің қыртысына қара. Күнге қыздырынған пілдің әжімінен де көп. Ал енді бөлмемнің терезесін жаппағандықтан суық тигізіп алдым. Және әлі күнге дейін Питер Пенді қолға түсіре алмағанымызға сен кінәлісің. Сенің кесірінен тіпті ілгегім де қышып кетті. Сен, сен, сен менің әбден жүйкеме тидің! Осы да жетер! Мен кеттім! Бос сөз, ол ешқайда кете алмайды. Капитан расымен де кетіп барады. Қазір кері бұрылып, өзі қайтып келеді. Сенімді місіз? Кетіп қалған сияқты да. Өзім де көріп тұрмын. Ақылы жоқ неме? Қалайша? Бәріне мен кінәлі екенмін. Шалбарына кірген құмырсқаға да, күнге, бұлтқа, жаңбырға, самал жел болса да, тіпті Питер Пенді ұстай алмағанына да кінәлімін. Жағажайда шахмат ойнау үшін шахмат тақтасын үлкен етіп салайық. Немесе гүлдер алқабына барып жасырынбақ ойнайық та. Ерекше ойын ойнайық. Жарқырайтын қоңыздарды ұстаймыз. Жарық қоңыз. Олар кемпірқосақ секілді жарқырап, бір-бірімен дыбыс арқылы үндеседі. Оларды ұстап алып концерт қояйық. Солай ма, Майкл? Майкл! Ол мұнда жоқ. Ол қайда? Майкл! Маған ешкім керек емес. Әсіресе ұрысқақ әпкем. Не? Бұл кім? Көзіңе қарап жүр. Маған жақындаушы болма. Жақындаушы болма деймісің? Мен қаһарлы қарақшымын. Смей мырза? Майкл, жападан жалғыз не істеп жүрсің, балақай? Өзіңіз ше? Неге кемеңізде емессіз? Қарақшылық әдістеріңізді қолданып, қармақ қолға апаруды ойыңызға да алмаңыз. Ешқашан өтінсең де олай жасамаймын. Майкл! Майкл! Мүмкін емес, ол қайда кетті? Тамаша! Жасырынбақ, сүйікті ойыным. Хей, бізге Майклды табу керек. Керек! Майклды табу керек! Майкл! Майкл, осындамысың? Майкл! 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 Ол қайда? Не, неге көңілсізсіз? Капитан ғой, маған көп жұмыс береді де, сосын күні бойы ұрысумен болады. Одан артық шыдай алмадым. Менде де сол. Әпкем де үнемі бұйрық береді. Ол маған ұнамайды. Қармақ қол секілді екен, ол да үнемі бұйырады. Сәмей мынаны жаса, сәмей ананы жаса, сәмей не-не-не-не-не. Мен де қалағанымды ешқашан жасай алмаймын. Майкл, бұлай жасама, Майкл, олай жасама. Ля-ля-ля. Білесің бе, ақыры жалғыз қалған екенбіз, өзіміз не қаласақ соны жасасақ қайтеді. Табылған ақыл, мырза. Не-не-не. Не-не-не. О, мен оны таптым. Майкл! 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 Майкл жасырынбаған. Ол ашуланып бір жерге кетіп қалған. Сонда не істейміз? Сен естідің бе? Бұл не болды екен? Мен білмеймін. Мәссаған, меніңше бұл тілек орындайтын ағаштар. Капитан бұл жермен жүруге тыйым салатын. Бұрын мұндайды естімеппін, бірақ маған да рұқсат етпейтін. Бірдеңе жасауға ешқашан рұқсат бермейді. Рұқсат етпейді? Қазір бізге ешкім тыйым сала алмайды. Қане кеттік. Сіздікі дұрыс. Ал, енді не дейсіңдер? Жасырынбақ ойнаған қызық еді. Тыңда, бұл жасырынбақтан үлкенірек ойын. Бүкіл сағымдар елін аралаймыз. О, әдемісін-ай. Иху! Біреу бар ма? Сәлем! Тоқта, менің бір ойлағаным бар. Бізді ақымақ санап айқайлай беретін қармақ қол. Сен адам емес, өте қатыгез жансың. Уэнди, айғайлағаннан басқаны білмейсің. Өтінемін, бос сөзді қой да аузыңды жап. Жалпы тексеріс! Барлығың жиналыңдар! Не болды? Мені бірінші рет көріп тұрсыңдар ма? Иха! Қайсысың дәл қазір иха деген? Ей, жалқаулар! Неге күліп жатсыңдар? А? Иха! Смей мырза! Майкл! Майкл! Қайдасың? Қараш, мұнда Питер Майклдың іздеріне ұқсайды. Жақсы. Алаңдама, Уэнди, оны табамыз. Уэнди, аузыңа не болды? Бұл жапсырма ғой. Ол сөйлей алмай қалды. Балақай, қатты шөлдеп кеттім. Су ішкім келіп тұр. Бір стақан тәтті сусын болса ғой. Иә, иә, және алма қосылған тәтті бәліш. Ірімшік қосылған бәліш. Ағылшын Жап-жаңа тоқта, скейтборд. Жемістер, ғажап. Иә. Иә. Сырғанақ тақтайшасы. О, енді зерікпейтін болдым. Смейді табыңдар. Ол көрші қайда екен? Ол бір амалын табады. И ұсқынсыз кесекке айналған сымбатым-ай. Дұрыс болды. Сен ақырын байқап сөйле. Ей, біреу келе жатыр. Сақ бол, бір дыбыс естідім. Кім бар? Питер Пен? Қармақ қол? Жақсы, зеріктім. Не болды саған, балақай? Енді мен тек Уэндиді сағынып кеттім. Бірақ ол маған сыпайы қарасы екен. Ал мен капитанды сағындым. Тек маған үнемі айқайлай бермесе екен. Мен Уэндидің сыпайы болғанын қалаймын. Сәлем, Майкл. Саған ертегі оқып берейін бе? Иә. Енді мен айтайын. Мен де капитанның үнемі сыпайы сөйлескенін қалаймын. Сәлем, Смей мырза. Көргеніме қуаныштымын. Бұл керемет. Иә. Тыныштал! Әзірге күле тұр, Питер Пен. Әлі-ақ сені қолға түсірермін. Қазір сенен де басқа маңызды шаруа бар. Солоданын іздеп таппай жүрсің бе не? Жоқ, Сми мырзаны іздеп жүрміз. Майкл да жоғалып кетті. Оны сен ұстап алдың ба? Анда бірдеңе жатыр. Қарашы, Питер. Сми! Қателеспесем, мына іздер соның іздері болу керек. Қалайша? Сонда іздерге қарағанда екеуіңнің мына кейіптерің Сми мен Майкл тілек орындайтын ағашпен ойнаған сияқты ғой. Тілек орындайтын Әрине, ағаш па сонда? ол жайлы оқығанмын. Көрейін. Иә, иә, міне. Ағаш кез келген тілекті орындайды. Ғажап. Бұл жаққа апармайды. Ой, ілгегім, мен көрінбей барамын. Кел, бірге секірейік. Майкл, саған су шашқанымды қаламайтын шығарсың. Иә, дәл таптың. Иә. Сми мырза, бұлай лақтырма. Бір жерім ауырып қалса жаман болады. Майкл, менің көңілімді түсірмейсің ғой. Сми мырза, мені ренжітіп тұрсыз. Ілгегім, менің бағалы ілгегім. Тағы тілек айтқан сияқты. Олар тілектің өздеріне кері әсер ететінін білмейді. Майкл, қайдасың? Жасырынған дұрыс емес. Сені Саған үнемі қатты сыпайы сағындым. сөйлескенімде, менің Кәне, Майкл, қалай кеттік, олар бізді тауып алады. Тездет. Бізді тастамаңдар. Бізді тастамаңдар. Жоқ, жоқ. Біздің жанымызда қалғылары келеді ғой. Мәңгіге. Көмектесіңдер. Олар біздікі. Ей, сыпайы сөйлесеңші. Саған ғана сыпайымын, бірақ барлығына сыпайы болуды тілеген жоқ. Ол бәрін дұрыс айтады. Қане, мына жерден кетіңдер. Әйтпесе менен жақсылық күтпеңдер. Ешкім маған бұйрық бере алмайды. Мен капитанмын. Сақ болғаның жөн. Уэнди! Кетіңдер, кішкентай. Енді сендер біздікісіңдер. Олай бола қоймас. Сырғы, бірдеңе жаса. Сиқырымды тамашалаңыздар. Тез-тез кері тілек айтыңдар. Бірақ қалай? Мінекей, мінекей, сендер бар болғаны тілектеріңді кері айтуларың керек. Жоқ, олай жасамаңдар. Мен жақсы көретін әдеттегі қармаққол капитанды қалаймын. Сми мырза! Мен өзімнің әпкем шынайы Уэндиді қалаймын. Иә, біз енді Меніңше тағы бір тілектеріңді кері айтуларың керек. Солай ма? Есектің орнына қырсық қармаққол болсын. Қайта қалпыма келдім. Апырай, қайтадан көрікті болдым ау. Уэндидің аузын аш. Сөйлей аламын, қайтадан сөйлей аламын. Одан да сөйлемегенім қызығырақ еді. Майкл, сені қатты сағындым. Кешірші. Майкл, мені де кешір. Кейде тым ашуланып кетем, бірақ сені жақсы көретінімді білесің ғой. Сми мырза, сені сағындым, қандай күйде болғанымды білсең ғой. Бұдан былай сыпайырақ боласыз ба? Жоқ, ол енді өзіңнің әрекетіңе байланысты, Сми мырза. Ал, капитан, Майклды табуға көмектескеніңіз үшін бүгін мұртыңыздан тартпай-ақ қояйын. Иә, айнаға қарап, көрікті жүзімді тамашалаудан қолым тимейтіндіктен, бүгін саған тиіспеймін деп уәде берем. Сми мырза, сіз әрдайым менің сүйікті қарақшым боласыз. Сен де, Майкл, менің сүйікті тентек балақайым боласың. Сми, мынаған қара, етігіме тағы да тас кіріп кетіпті. Сми! Кеттік. Көргеніме қуаныштымын. Сонымен, Сми мырза, жаңа күлкім жайлы не айтасың? Негізі күлкіңізді естімеппін. Күлкім керемет, солай ма? Міне, тура сенің телефоныңдай емес, бірақ қолдануға жарайды. Білесің бе, бастан кешкен оқиғаларымды кез келген сәтте достарыма жаза алам. Саған да оқып берейін бе? Ерте, ерте, ертеде сиқырлы аралда Питер Пен есімді қайсар жас жігіт адасқан балаларға қамқор болыпты. Фильмді ағылшын тілінен аударған Индира.